Үйрекке аңшылық ең құмарғандырар спорттық саланың бірі. Елімізде 3-ші қыркүйектен үйрек ату маусымы басталған еді. Осы кезде аңшылардың барлығы көл айдындарын жағалап кеткен болар. Бүгін бізде міне олжамызды ауламаққа тәжірибелі аңшылармен Алмас және Елдос есімді аңшылармен кезекті сапарымызға шықтық. Қош келдіңіздер Алмас, Елдос. Ассалому алейкум тағы да. Ассалому алейкум. Қазір енді үйрекке аңшылық маусымы басталды ғой. Біз қазір нақты қай жерге келдік? Ал Қаратал ауданының Үшкөл деген жері. Атақты Үшкөл ғой. Атақты Үшкөл, иә, бұл жерде балық та бар, үйрек те бар, бәрі бар. Атам десең. Баңыз өзің ниетің түзу болып келсең осы жерге бәрі жақсы болады. Міне қазір былай айтпақшы, лодкамыз дайын тұр. Қайықты шығарып қойдық көлге. Разведкамен шығамыз қазір. Подсобной уткалар бар, үйректер. Соларды қоямыз. Ана жасанды кәдімгі резинка үйректер. Иә, жасанды резинка үйректер, соларды қоямыз. Сон күтеміз, қараймыз. Енді бұйырғанын атамыз. Ол үйректерді қойып қойғаннан кейін соған үйректер алданып соның қасына келіп қона ма? Иә, қазір ары бері ұшады ғой мына жақта. Сол кезде ана қонып тұрған үйректерді келеді де жандарына келіп қонады. Аха, үйрек шақыратын бізде бір құрылғы бар ма? Бар, бар. Манок та бар. Бар, иә? Оны білек рет. Манок деп қайсы көрсетіп көрсетіп. Үйректің дауысын келтіреді. Сол үйректерді алу арқылы шақырып аламыз өзімізге. Аха. Ең бастысы тығылып көрінбей отыру керек болады. Өйткені үйректер қатты көргіш болады, жыбырлақ бассам болады, қашып кететін болады. Сол себепті шөптердің қамыстың ортасына тығылып кешкеге дайындалу керек болады қазір. А, біз қазір жаңағы үйректің бәрін қойып қоямыз жасан жерді. Негізгі аңшылық кешке, иә? Кешке басталады, иә. Қазір байқап отырсаңыздар, анау ортада бір топ үйректер жүр. Қазір оған біз жақындатса олар ұшып кететін болады. Сол себепті қазір біз үйректерді дайындап, тығылатын жер іздеп, тығылып, соның бәрін дайындап қоюымыз керек болады кешке дейін. Кешке алла бұйырса ақырындап охотамыз басталады ғой. Қазір бізге енді болотник кию керек болады қазір. Өзіміздің қайыққа отырып жасанды үйректерімізді қойып, содан кейін түсіп кеп бір жақсы бір мекен табу керек болады қазір қамыстың ортасынан. Онда уақыт жоғалтпай бірінші соған кірсек, иә? Иә, соған кірісіп ары қарай дайындықтарымызды реттей берейік. Thank you.
Böyle biz aşık kurguya çıktık. Bunlar da yüreklerimizi kazsın. Kurguya kasap alıp koyarız. Almaz bizim burada kaça yürek var? 2-3 Çete de ya bu bizim. Çalpa almasın olsa, hamışlık ben ne ölsem yürekimde kaç yok bu? En güzel kişkentay gezinden başlayıp. Kala gezinden. Bal. Karatal Ağudan'da biz öskenden gelin. Karatal canınızda bulana gelin. Arkasında başlık olalım. Görüyor musun? Bala gezinden. Taspen atıp Torgoy'da. Bal alıp koyun da o gezin. Evet, ondayı da buldum. Sodan bastırılan şey var. Hamışlıkka deyin öbüz. Açık kalbiz bulanda. Balıkta basınan kıp kılır. Балдар ахотага барасы жүр бирге. Шопер ретинде барасың, балдар менен кыдырып барасың. Машина айдап барасың. Бул ахыр-махырын басталды. Ахота деген эми көп эркектин канында бар деп ойлойм. Жалпы казактын, э? Э. Ахот деген бул. Бирок биздики казыр көбүсү кәсиппен жаташтырат го. Кәсипни иштеп, жумуштан босап, демалыштан бери. Hayırında o bak. O yer gitti o bak. Evet. Tabiat ayasında taza ovada. Telefonda işte kitap. Kaladan cırakı gittim. Kalanın kündelikte kuyben tırşılgen. Bir setke de olsa ağırlık. Evet. Kazirin de buna kusatuğa girip koy. Bizim de yolda amamız var ya. Moldukka ruhsatımız var. Ah, o için şimdi bir kutu değer var. Bütün kız kalayı moldukka atılat. Табигат коргоо кызметкерлери жетип келет. Иш кагаздарын көрсөтсөң, ал жагы проблема эмес. Өзүм 2019 жылы алган болсом. Заңдаштырып, я камин охотник магазинине сатсам. Ал не ой мана? Ал ой мана. О, ар жакта жүрөктөр бизге карай жакындайын деди го деймин, э? Я. Өрі күтіп алмаңызда жақындаса? Айналып келеді ғой. Өйткен бұл маңайда басқа көл жоқ қой бұл көлден басқа. Енді үш көл деп бос қата алмайды, бірақ ғана екі көлі тартылып қалған дейді. Иә, су кеп құймайды бұны. Үйіңізді су аз болып отыр ғой. Былтыр да сондай бір қуаншылықтар болды. Иә, былтыр да болды. Енді де сол. Малайымыз ақырында құстар жинала бастады ғой. Шағала кеп. Шағала жүреді ғой ар жақта. Қаратал ауданында бір не айтып берейін саған айтып. Қаратал ауданында дос балалармен ол кезде мылтығым жоқ. Неге бардық? Қараталдың төменгі ағысы. Иә, күндізгі балық ұстап кешке жақын отырдық. Ухамыз пісіріп отырса, кішкентай баланың дауысы шығады. Ол жас мына бір кішкентай баласымен балық келіп баласын жоғалтып алуы мүмкін деп. Ақыры бір тамсың ішіне кіріп, енді тас қараңғы, түн қараңғы болған. Ай жарық жоқ. Бір кезде ана дауыстар қаптап кеткенде сол кезде ең бірінші жаңағы шакалдың дауысын естідім. Шибөрі. Шибөрі дейді ғой, иә. Сол былтырдың ар жылы ма, сол жылдар олар көп болған. Осы биыл екі рет бар жата байқамадым. Сол үшін сол шакалдарды атқан ба деп естігенімді алдым. Шибөрінің ба? Иә, екі қасқыр, екі шибөріге. Иә, мезгілсіз қысы жазы оларға аңшылыққа рұқсат етілген ғой. Қасқырға, шибөріге рұқсат етілген, бірақ қағазын алу керек болады. Мысалға бір қасқырға жолдама үшін қанша теңге болады? Не ғой, оған ақша төленбейді ғой. Ол как көрші суға болып ретін салады, иго парқылы жаңағы одан өзі қанша қасқырдан көп берілмейді менде. Биыл бірінші рет алдық. Аталамыз ба, аталамаймыз ба, оны мен кім біледі.
Өзің жақын тұра ма бұлар? Арасына. Иә, жақын кезде. Мына қонып тұрған үйректер сияқты жатады. Бір балықшылар арасында атақты Үшкөл үлкен апатқа ұшырағалы тұр. Көл ақырындап бірте-бірте жылдан жылға татылып жатыр. Негізі Үшкөл деп атауының себебі бұл осы маңайда Үшкөл болған бірінші және үшінші көл тартылып қалды суы. Оған Қызылағаш өзені келіп құятын бұл көлге. Бірақ қазір енді егістік алқаптар көп. Егін су ауылының маңында, Қызылағаш ауылының маңында бұл жаққа қарай су жетпей жатыр. Міне мына екінші көл үлкен дегенмен, бірақ міне жағасы әжептәуір тартылып кеткен. 200 метрге дейін міне қараңыздар. Негізі бұл жақтан бәрі судың асты болған екен. Жылдан жылға бұл көлді құрып барады. Мінекей түс ауып қалды. Қазір ақырындап үйректер азықтан үшін көлге қона бастайды. Біз аңшылармен мына тұрған қамыстардың арасына барып жасырынамыз. Біздің онша үйректеріміз көлдің бетінде. Негізі аңшылар үйрек атқан кезде екі уақыт таңдайды. Таңғы және кешкі уақытта. Себебі бұл аралықта үйректер азықтан үшін көлге қонады. Енді біз таңғы уақытты жіберіп алдық. Түндері жол жүріп келдік, адасып келдік. Бұл Үшкөл облыс орталығынан шамамен 150 шақырым жер. Жол өте нашар. Тек жол талғамайтын көлік болмаса жеңіл көлікпен келе алмайсыз бұл жаққа. Бізден басқа аңшылар жоқ сияқты. Себебі мылтықтан атылған дауысы естілінеді. Не кешке қалай болатын, біраз уақыттан бірге байқап көрейік. Біз жағаға да отырмыз. Атағымызды тұрып отырамыз. Мынаны аспан ұшып жатқанда жермен көрінбеу керек қой, маскировка. Иә, иә. Мына антиген қамыс сияқты болып тұра беру керек. Мынаны аяқта кеп қонап, сол кезде бір моментін алып атып аламыз. Құстың көзінен біз көрінбеуіміз керек, бізді байқамау керек қой. Иә, үйректің көзіне көрінбеуіміз керек қой. Айдос, Елдос қай жақта отырады? Елдос ар жаққа қазір ойғанда маскировочный не жасап береміз. Ары қарай ұшқан үйректі Елдос қалады, бері қарай ұшқанды біз қағамыз ба? Иә. Негізі мына қамыс сындырғанда да байқау керек екен. Қолда қолғап болмаса қолды да кесіп кететін сияқты. Сондықтан абай болу керек. Қазір емес. Кешкі уақытқа дейін үлгеруіміз керек. Шатырымызды жауып тығылып үлгеруіміз керек. Ой, алмас қолды кесіп алдым ба? Жаңағыны айтып жатыр едім мен. Байқау керек екен. Қазір қамыс кебу ғой. Асыққаннан ба? Пышақтың ізі сияқты өткір қамыста, иә? Негізі қолға бірдеңке киіп алған дұрыс екен, бірақ енді біз енді асығып өзіміз кешігіп кеттік. Таңғы уақытқа үлгермей қалдық. Мына шатырдың да түсі өзі мына біз отырған жерге де ұқсап тұр екен, иә? Аңқау емес қой. Иә. Бәрін көреді, бәрін сезеді. Иә. Бізді байқап баста бұл жаққа қарай ұшпайды, басқа қарай алып кетеді, иә? Енді мынаға келет деген не ғой. Көре жатқандықтан қонып тұрған үйректерді көрсе, мына қыз апасына деген сияқты келеді ғой. Иә. Алмастың жататын орнын дайындап қойдық. Қазір мына Елдостың жатағын жасауға бара жатырмыз. Ол жақта да қазір қамыспен қоршап жауып
екі бағытта болады, қазір құстар екі бағытта ұшса, соның біреуін біз олжалауымыз керек. Бұйырса, олжалау керек болады. Бір жатақ осына, екінші жатақ арғы жағалауға қазақтарымыз ала берсе. Елбасы, сен мына жалпы аңшылықта нені ескеру керек? Бұл енді жаңадан үйреніп жүрген, қолына қару алып, рұқсат қағазын алып жүрген бір бауырларымызға аз да болса бір кеңес болсын. Бір басты ескеретін нәрсе. Енді аңшылықта ең бастысында суық қару дейді ғой. Иә, қаруды ұстаған кезде ұстап жүрген кезде төмен қарай қарату керек, ішіндегі оқты алып тастау керек. Және де егер оқ салған жағдайда предохранитель дейді, міне предохранитель төмен түсіріп қоямыз да, қаруды иық қасқан кезде жоғары қарату керек. Және де ол ұстап жүрген кезде ол төмен қарай қарап кетпеу керек та, былай қарай. Сол себепті қаруға өте бейкемдеу болады. Бұл қаруды мысалға көбісіне көлікке бара жатқан кезде көлікте міндетті түрде қаруды ішінен оқтарды шығарып шиқолға салу керек болды. Иә, өзінің қапшығына салып қою керек. Иә, немесе аңшылық аумағына жеткенге дейін мылтықты қапшығынан шығармау керек. Иә, қапшығында жату керек. Әбден жеткеннен кейін ататын орынға барып жайғасқаннан кейін оқтап содан кейін ғана. Әрине. Бұл енді үйрек құсы да кейде астыңғы бөлікке ұшады, ондай кезде аттайды. Иә, мысалы білуімше кей кездерде болады, адамдар көп болады да охота кезде, мысалы групповой охота дейді, алты адам жеті адам тұрған кезде үйректер жоғары көтерілген кезде ғана ататын моменттер болады да. Ең бірінші қауіпсіз ережелерін ең бірінші соны сақтау керек, соны үйрек болғаннан кейін ғана охотаға шығуға болады. Әмі шығын шіркейдің артына кетті, қалың қамыс болғаннан кейін ба? Иә, қазір кешке қарай масалар бастайды. Сона болмаса, сонаның уақыты бірақ қайтты ғой, бірақ болды ғой. Қазір масалар бастайды. Жалпы енді аңшыға төзімділік, сабырлық қажет, иә? Әрине. Көбісі біріншіден охотаға шыққан кезде тез-тез алып алғысы келеді да, керек та бәрін қырып тастап кетіп қалғысы келеді да, олай болмайды да ол. Иә, үнемі олжалы бола бермейміз ғой. Охотада бірде бар, бірде жоқ, өзіне байланысты. Келе ма, келмей ма, тигізесің ба, тигізбейсің ба, ол да бір қиыншылықтар болады неше түрлі. Бастысы келдің таза ауада, табиғат аясында демалып, бой сергітіп, соған жетер ештеңе жоқ дейсіз ғой. Әрине, қаладағы ушулардан кетін жақта тып тыныш, телефон өшірілі, өз демалысын тиімді пайдаланып осындай. Біздің аңшылар ыңғайланып алды керек жерге. Мен Алмастың қасына қарай қайтып келдім. Елдос болса батыс жағалауда қалды. Біз онымен мынандай құрылғы арқылы байланысқа шығамыз. Біз оған, ол бізді құстың ұшқан бағытын хабарлап отырады. Ал мен байланыс тексеріп көрейік. Елдос, бізді естіп тұрсың ба? Естіп тұрамын. Мінекей, байланыс бар. Ол енді олжамызды күтейік. Жер бетін қызыл түске ойып, ұясына алатып барады.
Biz bolsaq әле қолжасызбыз. Бүрек біздің бағытқа қарай ұшпат. Ортаңғы бөлікте ғана қолақтап отыр екен. Әзірге қандай да бір ешқандай бір нәтиже жоқ, мылтығы атылған жоқ. Отырмыз, кеш батып бара жатыр. Бірақ аңшыларымыз үміттерін үзереміз. Кеште осындай бір апақ сапақта олжалы болып қолымыз әбден мүмкін деп отыр. Шынымды айтсам, мен де сеніп отырмын енді. Көрейік. Аңшылығымыз аяқталды. Енді қауіпсіздік ережесіне сай аңшылық аяқталған сайын қару-жарағымызды қолтарына алып, чехолға салып, қауіпсіздік ережесін сақтау керек. Ең басты мәселе. Енді өкінішке орай енді бүйрек бұйыртпады бүгін. Бірақ енді охота деген осымен қызықты ғой. Біресе бар, біресе жоқ дегендей. Енді сезон ашылған осы жақын арадан сезон ашылды. Дегенмен де күн әлі суыта қоймады. Құстар жылы жаққа ұшуға әлі дайын емес. Иә, кирелет әлі дұрыс басталмады ғой деймін, ойдамыз әлі. Енді алда әлі күндер, бұйырса әлі талай ақылдада келісеміз деп ойлаймыз. Жақсы, олай болса Алмас, Елдос, сіздерге де көп көп рахмет, бізді шақырып, табиғат аясында үйрекке аңға қалай шығу екенін бір көрсеттіңіздер. Шынымен де олжалы болмасақ та, бірақ демалысымыз оңынан болған сияқты. Әйтеуір менде өкпелегіш жоқ, сіздерде қалай екенін білмеймін. Бізде де жоқ. Енді келесі жолы кирилет басталса көреміз ғой, енді тағы да бір келеміз. Бұл кезде бұйырады. Олай болса енді үйге қайтамыз ғой, жолға шығайық. Жолға шығайық, бұйырса иә. Қымбатты көрермен, біз сіздермен қоштаспаймыз. Келесі жексенбіде қайта өзіңізбен қауышқанша сау саламатта болыңыз.